Бағдарламамыздың заңшылықтағы жаңалықтар менен дауам етеміз. Финансылық қадағалауға тиісті қағида бұзарлар хақында хабар бергелерге сыйлық төленеді. Бұл хақында Қарақалпақстан Республикасы әділет министрлігі қанегесі толық мағлұмат береді. Өзбекстан Республикасы мемлекет бюджетті қаражатлар нәтижелігін және де асыру һәм мемлекеттік финансылық қадағалау органларының іскерлігін жетістіру хақындағы 128-ші санлы президент қарары қабыл етілді. Қарар менен финанс министрлігі жанында мемлекеттік финансылық қадағалау инспекциясы түзілді. 2023 жыл 1 январға шекем электрон қадағалаушы ревизор дәстүрі комплексі толық іске түсіріледі. Инспекцияда бюджет есабынан әмелге асырылған құрылыстар үшін қылынған төлемлер хақиқатында да орынланған жұмыс көлеміне муапылығы үстінен қадағалау орнату үшін құрылыс объектілерінде қадағалау өлшеуін әмелге асыру басқармасы шөкеместіріледі. 2022 жыл 1 апрельден финансылық қадағалауға тиісті қағида бұзарлықтар хақында хабар берген шахслар сыйлықпенен қошаметленеді. 2022 жыл 1 ноябрьге шекен инспекция қызметкерлері финансылық қадағалау һәм ішкі аудит саласындағы халықаралық тәжірибелер тикарында арналы оқу курсларында оқытылады. 2022 жыл 1 ноябрьден инспекция һәм ішкі аудит қызметкерлерінің қызметкерлеріне мамандық сертификаты беру системасы енгізіледі.